Ема, е, мынау мен алдына істеген екенмін ғой. Ах, бүгін деген нуб келе ма, өзі келмей ма? Ема, не болып кетті өзі? Оның інісі менің үйімде жүр пока. Сол інісін қыдырта алмайтын бүгін де тағы. Ол қай жақта жатыр? Ей, ей, арақ ішем. Ей, мынау шыны ма? Ей, не мынау? Ей, нубик, тұр. Ей, нубик. Кімсің, ей? Ей, жында. Не мынау? Не мынау? Аяжан кеше қыз. Ей, қумаш, қандай қыз? Ей, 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 ей. А, қызың ба? Ештеңе айтқан жоқпын. Е, мақұл, жүр. Ох, еба, ахам ау қалды. Немене болады? Дивандарын шиқылдай береді. Кеттік үйдің артына. Неге шиқылдай береді? Е, бүгінгі не Ана істейміз? Е, Жинко. А? Ойбай, кім еді атың? Мен бір досым бар еді, ё-моё. Кім еді атың, ей? Е? Е, братишка. Ой. Е, баба. О, мына заттарын ішіп алмасам. О, Тоқта, мына жеріне жүрек мамай болып қалды. Так. Ей, көзіңе не киіп алғансың? Әй, ештеңе емес. Кеше. Е, сен атың кім еді, братишка? Е, нубик, Ой. нубтың інісі, қазір үйден қуып жіберемін, құтыра берме сен олай маған. Қатты айтып қойған жоқ ма, братишка? Ой, Кел, ей, бассейнге ойбай. түсеміз. Хуп. А, О, сонда сен мен бассейннен қорқады деп ойлап тұрсың ба? Мен жүзе алмасам да бассейнге түсе аламын, білесің бе? А, Е, күшті екенсің да сен. Да. Е, а не істесек болады бүгін, ема? Е, е, ана ғимараттар дегенде бір. Е, айтпақшы, е, нубик. Дәу ғимараттың басына шыққың келе ма? Ба, иә, иә. Е, Ринко, мен саған бірдеңке айтайын. Ойбай, кім еді атың? Атың кім еді? Айтсайшы, бұрынғы досыңның атын айта бер. Абок. Тәпік. Е, тапок емес, абок. Е? Е, жүр, короче. Абок, тәпік болды. В общем, тәпіксің сен мен. Короче, ана Короче, мына Ой, айта берші ал. мына Несі? курси ше, курси неге ана шиқылдай береді? Кроваттарын нормально кровать алмай ма, шиқылдамайтын? Е, бұның, е, жүрші, біреудің үйіне неғып кіріп бара жатырық, жүр, нуб, Ой, нубик. Сен ғой, ё-моё. Кешегі ауылдан әкелген киімдерін киіп алдым, еба, әдемі бетіме қарап. Е, зың, бәрі четкий, четкий көрініп тұр ғой. Кеттік, кеттік, тез. Е, короче ше, біздің мен ана отельде негізі ше, ана отельден заказ беріп қойғанмын, алдынан нуб екеуміз барамыз дегенмін ғой, енді нуб ауылға кетіп қалды, енді сен барасың. Давай, давай, давай. Кеттік. Жүр, мына жақпен келіп, мына жақпен барайық. Ол үйді сатып алдың ба, қаншаға алдың? Ей, ол Отель жалдап ал жалдайсың ғой, отель сатып ала алмайсың ғой. Эф, бізге бәрібір ғой. Кредитке сатып алып. Ой, кредитті атама, мен промын ғой. Ема, такси келмеді, жаяу, ема, аяғың ауырды ма? Е, тәпік, ана қуама, ана қасымдағы отқан, көтім шығып отқан, тупой ма? Ой. Еба. Жүрші, не айтып отырсың? Так, короче, біздің отель ең үстінде, білесің. Так, короче, мына жақта Ой, қай алаңды шығады мынау? Лифт бар ма, Еба, е? Лифт. итеріп жіберіңіз. Жүре. Так, ема, біздің отель деген топ қой. Мынаны қара. Еба. Еба. Короче, Е, мына жерге, ема, мынаны қарасай. Кән, кән, О, кән. холодильникте заттар бар екен. Ей, О, дастарханның бетін баспасайшы. Ұрла, ұрла, баса, ұрла, ұрла, ұрла. Ей, тупой, біздікі ғой бұл. Ей, жарым. А. Сақ қой, А, біздікі ма? қашып кетеді А, тамақтар. болды, болды. Мә, мына видті қарасай сен. Ема, ана жаққа бит секіргім келіп жүреді. Так, Кән, кән. не, е, жүре, кел, аралап қайтайық мынаның ішін. О, е, Е, тупой, е, е, тупой, кән, прикинь. ей, тупой, не істедің? Ей, тупой, өле, мен астына түсіп кеттім. Е, тупой, нуб, ойнама, бері кел. Ема, мен астыдағы отельге түсіп кеттім. Еба. Ема, хорошо, что мына жақта адам тұрмайды. Тоқта, біздің отель ма мынау? А, все. Біз ең үстінен алдық қой. Так, мына жақта деген осындай шомылатын Мен ше, жер бар ана- екен. Екі этаж төменге түсіп кетесің ғой, о, десе. Тупой, өліп қалса не болады? Мен де бірінші ана астыңғы этажға түсіп кеттім ғой. Е, давай, нуб, тез. Е, жүрші, мынаның ішін аралап қайтайық. Е, тәпік, бар, маған жүзім әкеліп бер, бар. Магазинге барып сенен келеді. Давай, бол. Айырам, е, қуып жіберемін қазір мына жақта, ит лақтырып жүремін. Сен ағаң да өйстіп құтырған маған, білесің ба? Вот, братан, саған денсаулық жетпейді ғой, братан. Еба, ана жақта ванна дейді. В общем, осындай вид, короче. Ема, зәулім үйлер деген тола ғой мына жақта. Мына басқасын көрейік. Ема, екі ванна бар, прикинь. О, ема. Ойбай, киім шешпеппін ғой. Мынаның кайфы бөлек қой енді. Ох, еба. Ей, тұр, мен отырамын. Тұр. Эх, жарықтыбай десейші. Е, тұршы. Е, тупой, тұр. Сасып жатқан жоқ па? Жоқ, ей. Нормально. Ебай. О, шамалай. Е, мына ванна, ой, мына жерге сиіп. Ой. Е, тупой, бара ана жаққа. Ұят болады. Ебай. Не жегесің, еш? Бумага жоқ па? Тіре салайық та қойып па? Так, есі қолымызды жуамыз. Е, жүре, нуб, короче, отельмен таныстың ғой, а? Кет, тамақ ішейік. Е, сен паркуристсің ғой, еба, қалай секіріп түсе салдың? Сен ғой лақ түсіп кеткен, мен астыңа да жатсам. Так, біздерде жоқ, пияз керек емес, нан. Так, торт ала салайық. Давай нубқа перец береміз. Е, нуб, бергеш. Жотам, жотам. Перец. Е, мынаны жеш, короче, мә. Дәмді іш. Кәдімгідей. Е, мына алма ма не? Иә, күшті ғой. Е, а, тісе, алдама. Е, астама, а, кан, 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 кет, жүр, екінші этажға, тупой. Ей, тупой, не істеп жатырсың? Ей, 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 ей. Тупой, аузың ашып отыр ма, көтің ашып отыр ма? Ей, мә, мынаны ішіп ал, мынаны ішіп ал. Басқа дым жоқ менде, су ештеңе. Суды магазинге барып алып. Аузын шайып алдым туалетке. Туалетке аузын шайып алдым. Тупой. Жын, е, бет қолымды оған жума, қасында тұр ғой бет қолды жуатын. Е, ол. Е, бергесей, нуб, мына қараса біздің отель топ па? Ей, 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 алып кел. Тупой, нуб. Ох, ей, жаңбыр жауып кетті, ішке кір. Кеттік, давай. Ой, найзағай болып жатыр ғой, ебан. Ей, найзағай қаяқта? Тупой. Ей? Ема, вообще көрінбейді ғой мына жақта ештеңке. Е, кеттік, нуб, асыға түсейік. Давай, давай, мен артында жүрмін өте. Қойшы шыны. Давай, мына жақтан секіріп көрейін ба? Ей, секірме, қуасың ба? Денсаулығың жетпейді сенің. О, бір отельге түсіп кеткенсің ғой, короче. Е, мынаны ешкім көрмесін. Так, асыға түсейік. Мына жігіттер, мен телефонмен түсіріп жатырмын, мына тапокты, мына тапоктың бала осындай заң бұзып жүр жігіттер. Тапок 5000 теңге келсе. Е, Нубик, ағаңмен қоса екеуін бірге айырам. А, боп. Қышынбай жүрші. Боп, боп, братан. Саған денсаулық жетпейді ғой, братан. Денсаулығың атпа не сенің сонда? Мен денсаулығым ат деп тұрсың, или өзіңнің денсаулығың атпа? Е, айтпақшы, сен менде алыстап жүргенсің ғой. Чотам, чорт. Кеш паразам. А? Ей, ну. Кәне, мына жақтан түсіп алайын мен, сосын көрсетемін ғой. Мынау деген көп қойшы мына жақты. Түспей тұрғанда айтып алайын да, чотам, чорт. Қазір мен сен. Уф, түсіп қайт жүр дегенде. Е, братишка. Е, братишка. Мен сені далада күтіп тұрмын. А, бері келе, че там? Е, жүр, Нубик. Аняға шомылып қайтайық. Ана қала деген жынды ғой. Е, арқама мына бір негізі наклейка болып жабысып қалған ғой, ал мынаны. Е, тупой, жүр. Алып таста, тоқта, алып тастайын қазір. Тартшы, тартшы, тартшы. А, все. Ал мынаны. Ай, ана тастай сал, кеттік, жүр. Кет, мына жаққа шомылып алайық. О, мына жігіттер, мынау жабайы, ауылдан келген көрініп тұр ғой жігіттер. Тупой қума. Мына жерде, ой, ой. Тупой қума. Жүр, кеттік. Ух, е, кетті, мен ұйықтаймын, короче, ема.